Қаңтардың 4-ті Алматыда басталған бейбіт шеру өкінішке қарай жаппай тәртіпсіздікке ұласты. Салдарынан өздеріңіз көріп тұрғандай Алматыдағы жағдай қазір осы. Өртке оранып саутамдығы қалмаған көліктер, қираған есіктер және шытынаған әйнектер. Еске сала кетейін, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қаңтардың 5 мен 19-ы аралығында Маңғыстау облысы мен Алматы қаласында төтенше жағдай енгізу туралы жарлыққа қол қойды. Сондай-ақ айта кететіні, Алматыда бүгіннен бастап сағат 23:00 мен таңғы 7-ге дейін коменданттық сағат енгізілді. Ендігіде тәртіп сақшылары тұрғындардың құжаттарын тексеріп, көлік қатынастары шектелмек. Сондай-ақ бұл жағдайдың ушығып кетпеуі үшін құқық қорғау органдарының жіті бақылауында болады. Оразай Нұртай, Ялқынжан Әшімжан, Алматы, телернасы.